Қайырлы кеш, қадірменді көрермен қауым. Эфирде әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақ жарма тілектеріңізді жеткізетін сазды сәлем, Бурабай өйіндері құттықтау бағдарламасы. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды салем Бурабай Индира». Ее ведущая Яльмира Сатыбаева и моя коллега Балауса Жавсыбай. Вы можете поздравить своих родных необычным, креативным и запоминающимся способом. Просто подайте свою заявку по адресу. Город Кокшетау, улица Куйбышева, 19. Но мы начинаем наш сегодняшний марафон поздравлений. Туған күн құтты болсын, ағайын. Ашы бүгін көңіліңнің сарайын. Азыр қанбай сыйлығымды қабылал, қыздырып бір әннің отын жағайын. Ойындағы жеткін асқақ арманға қайталанбас туған күнің жалғанда. Ортамызда тойдың биік сәні бол, көтер көңіл жасың жасқа толғанда. Дейгеле барлық мерейлі мереке иелерін бүгінгі қуаныштарымен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға бақ береке, амандық тілейміз. От лица творческого коллектива телеканала Кокше поздравляем всех именинников с днем рождения. Желаем крепкого здоровья и счастья, радости и светлых дней, чтобы вы могли гордиться своими достижениями, чтобы ваша жизнь была наполнена яркими событиями. Примите от нас следующую музыкальную композицию. Пополнение, ребеночка, рождение. И пусть он маленький сейчас, но радость дарит каждый час. Балауса, вот интересно, сколько сегодня малышей появилось на свет? Я был сауалымыздың жауабын, әдетте где перинаталдық орталықтың мамандарынан сұрап білейік. Кеш жарық Әсел Асылбек қызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Бүгін неше періште дүние есігін ашты? Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді.
бала, 4 ер бала. Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Аселя Салбековна, спасибо вам за информацию. Ведь рождение ребенка – это огромное счастье. Телеканал Кокше поздравляет все семьи, которые сегодня обрели такое счастье. Пусть ваш малыш растет здоровым, счастливым, радует вас своей милой улыбкой. И следующая музыкальная композиция звучит именно для вас. Иликай, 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 иликай.
Келесі құттықтау сәлемі Есенгелді Кәкімұлы Балтабаевқа арналады. Сізді бүгінгі мерейлі 63 жасыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Ұрпақтарыңыз адамгершілігімен айналасына қадірлі болған, кісілік пен кішілік нұры тұла бойынан төгілетін өзіңіздей жанды әрқашан үлгі тұтады. Өзіңізге әлемнің бар жақсылығын, игілігін тілейміз. Құрметті қуаныш иесі, қуаныңыз, шаттаныңыз, күліңіз, тіршіліктің қызығына бөленіп, аман есен ортамызда жүріңіз. Мерекеңіз ұзағына ұласып, әрқашанда нұрға толсын жүзіңіз. Құрмет пен Сағадиевтер әулетім, және Қанат, Мария, Салтанат, Дилназ, Махабат, Елубай, Еркеназ, Асылым құттықтап, ізгі тілектерін жолдайды. Бізде сіздерді Көкшетел арнасының атынан шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Және келесі орындалар әсем ән сіздің құрметіңізге арналады. Есенгелді Кәкімович Балтабаев, сегодня принимайте поздравления от семьи Сагадиевых, также от Каната, Марии, Салтанат, Дильнас, Махабат, Елюбая, Еркеназ и Асалам. Желаю, чтобы в 63 года ваше сердце пело и радовалось каждому дню, чтобы ваша жизнь была полна счастливых встреч и добрых эмоций. Пусть силы не кончаются, пусть вас не покидает ни удача, ни любовь. И следующая музыкальная композиция звучит именно для вас. Алға жүзіп кемесімен уақытың, бесігінде тербелесің бақытың. Құтты болсын туған күнің мерейлі, шуағына бөлене бер шаттықтың. Туған күнің құтты болсын мерейлі, туған күнің. Туған күнің туман бүгін. Туған күнің құтты болсын мерейлі, туған күнің. Туған күнің туман бүгін. Қуанышым жалғасы таңдарға, сүйеніш бол сені сүйген жандарға. Ақ тілек пен жан жүрегін қалаған, қолың жетсін қиядағы арманға. Туған күнің,
Вот и подошла к концу музыкально-поздравительная программа «Сазды Салем Бурабай Индира». Мы напоминаем, что вы можете выразить слова благодарности и поздравить родных и близких в эфире нашей программы, оставив заявку по адресу город Кокшетау, улица Куйбышева, 19. «Сазды Салем Бурабай Индира» бағдарламасы туған туыстарыңызбен жора жолдастарыңызды құттықтауға керемет мүмкіндік беретін естеріңізге саламыз. Сондықтан да бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Біздің мекен жайымыз Куйбышев көшесі 19-шы үй. Әрбір күннен жақсылық күткен ағайын, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. В студии работали я, Альмира Сатыбаева, и моя коллега Балса Жақсыбай. До новых встреч!